Соңғы жылдары ішкі істер министрлігінде көпшіліктің сынынан кейін біршама реформалар жүргізіліп жатыр. Енді полиция халықпен бұрынғыдан да ашық бола түседі. Жемқорлық фактілері де азаю керек. Бүгін еліміздегі бірінші антикоррупциялық медиа орталық төрағасы Төлеген Байқұлов Таразға арнайы келіп, ішкі істер органдарының жұмысымен танысып қайтты. Елордадағы бірінші антикоррупциялық медиа орталықтың төрағасы Төлеген Байқұлов алдымен көші-қон полициясының жұмысымен танысып, келушілерден сауалнама жүргізді. Бұл мекеме қазір көпшілікті жан-жаққа жібермей, барлық қызмет түрін ұсынатын орталыққа айналған. Ең алдымен шетелдіктермен ел азаматтығын алғысы келетіндер үшін ыңғайлы дейді тұрғындар. Қыруар құжатты бір жерден алуға болады екен. Осыдан кейін елордалық қонақтар қалалық полиция басқармасының жанынан ашылған фронт-офистің жұмысымен танысты. Енді қала тұрғындары өз мәселесін шеше үшін жауапты органды жүгіріп іздеп әуре болмайды. Фронт-офистегі қызметкерлер сұрағыңызға жауап беретін тиісті мамандарды шақырып, арызыңызды да қабылда болады. Бөлім болсын, басқарма болсын, арыз жазам десе, мына жерде бәрі дайын. Ең бұрынғыдай емес қазір, бірінші басшы қабылдайды. Пресс-службаға келетін болса, осы жерде мына міндет атқарып отқан азаматтар бар, солар шақырып, келген арыздаушыларды және журналистерді басқа да белсенді азаматтарды күттіріп қоймайды бұрынғыдай. Қазір облыс бойынша полиция басқармаларының жанынан 14 фронт-офис ашылған. Оның төртеуі Тараз қаласында болса, өзгелері аудандарда. Енді ішкі істер органдарының табалдырығын тоздырып, тиісті қызметкерді іздеудің қажеті жоқ. Тіпті бірінші басшыларды да шақырып береді. Қазіргі полицияның ашықтығы да осындай болуы керек дейді антикоррупциялық медиа орталық төрағасы. Осы уақытқа дейін бұл топ Алматы, Түркістан, Қызылорда және Шымкент облыстарын аралап көрді. Енді жыл соңына дейін өзге аймақтағы шенділердің жұмыс барысымен таныспақ. Ақсәуле Әбітай, Шыңғысхан Кеңесхан, 77.